Қаймана иеси жеңішке ие болды. Анвар Турсуновтың ал Шакир Толчу біз болса кейінгі жұққа назарыңыздарды бұрамыз. Бұл Нурбек Маткеримов, қызыл бұрыштан шыққан көк бұрыштан Сакен Алимбетов. 66 килограмм салмақ чен бір дегендегілер. Өте оқия бат өнігі баштады. Чү дегенделер чауылға өтті екі өтең. Ой-ой-ой-ой, қолын қайырып кетті. Атандашының астында жатқанына қарамастан Нурбек Маткеримов 1988 жылы тірілген бос шарында тірілген мушкер. Ошентип мен оңынша бір 20 секундаға да жеткен жоқ. Қолды артқа қайырып тұрып атандашының астында жатып ұтып алды джокердік самбоның өкілі Нурбек Маткеримов. Әлем Сакен Алимбетов ошентип игілік бұл рет жылмайған жоқ. А в этом бою в первом раунде за 17 секунд бою первого раунда победа одержал Маткеримов Нурбек. Мынау ошентип 17 секунд экен, чындыгында 20 секундга гана жетип отур. 17 секундта атандашын утуп алган Нурбек Маткеримовду жеңиш менен куттуктайбыз.